Бастаймыз ал. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Ердар KZ, және менің қасымда дос Мадияр KZ. Бәрімізге. Короче, достар, біз мынандай прикол ойын ойнап жатырмық. Қараңдар, достар, Роблокстан мынандай хамелеон дейтін ойын шықты. Короче, біз тығылуымыз керек. Досым, тығыл. 10 секунд тығыл. Мен Қалай жатады? қасында жүрмін. Еба, ананы қара, поза дейді. Мә, ананы қара. Столдың астына тығыламын. Ей, қалай мынаны қара, цвет Қаяқтасың? өзгертуге болады. Мә, Қаяқтасың, қаяқтасың? Досым, білмеймін, мә, мынау мынаның Қылсай. цветі қандай? Ұста аламын мен қазір. Е, маған мен Мынаның диван цветі бар. қайда, қасқа? Мен Так. тығылдым. Е, мана. Мә, достықта бірінші рет ойнап жатырмық. Ау, ұшып жатырық мына ойын. Қаяқтасың? Қаяқтасың, қаяқтасың? Алар іздеп жүр. Мә, поза, поза. Жатамын ба, жатайын ба, жатайын ба? Спек деген біреу қуып жүр, досым, аңғара. Қолында автоматы бар ана қасқаның. Еба, ана. Қаяқта жатсың? Бүйтіп жатасың ғой. Бісміллә. Димаш дейді. Е, кілең қазақтар ойнап отыр ғой, достар. Мә, аяғымды мен қолдікіндей қыламын. Е, қасымда біреу тұр. Кетіп қалды. Қаш, досым, қаш. Қаш, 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 қаш. Мені көріп қойды, досым. Ема, қасымда жүр, Ишак, қасымда жүр. қаш. Досым, көрмей қалды анау. Еба. Соқыр ғой анау, жынды ғой анау, көрмей қалды ғой мен. Атып жатыр, досым, көмектес. Қаш. Еба. Екеуі жүр ғой мына жақта. А, достар, давайте смелый, достар. Ананы ауыш. Анау сен ғой анау жүрген жасыл. Ема, достар, прикол мына ойын. Ема, біз негізі тығылуымыз керек қой, ё-моё. Не болып жатыр мына жерде? Мәссаған, қаш, аны қуып келе, әлі қуып келеді мына косой. Е, қаяқтасыңдар бәрің? Досым, тығылса. Мен неге жалғыз бір өзім жүрмін? Анау қай жерде тығылып, сена тығыла алмайды. Мына шатастырып кеттім қасқаны. Ешек шошып кетті. Ана атып жатыр мешокты. Ема. Досым, тығыл. Ё-моё, достар, домалақ бастар, аққулар мен қаздар. Тығыл, досым, бір жерге. Қалқаға тығыламыз. Сен Мен қаяқтасың, офис жақта досым? жүрмін. Мына жақта біреу жүр ғой. Ә, сен бір жерге тығыламын мен қазір. Мынау шәмәл соқыр екен, Ұлықбек дейтін бар ғой. Ұлықбек. Ей, қалай цвет, Е, мынау цветтерін астында қалай сол тығып жатсыңдар покрасить. сендер жалпы? Не, таңдайсың да. Жоқ, білемін ғой, позаны басып тұрмын ғой так. Покрасить. Неше Покрасить цвет деген ше, бар. мына Покрасить қасқан деген. қалай цветі, цветін қалай қыламыз? Таңдайсың, стенаны таңдайсың, бояйсың, тығыласың ғой, короче. Покрасить дегенде Жоқ, цветті қалай қоямыз? А, Көрдің бе? еба. Көрдім. Мә, біреу жүр ғой астында. А, мынаны қара, мынаны қара, еба, достар, мынаны қараңдар, еба. Көре алмайды ғой мені. Жатасың, тұрасың. Е, мен де күшті жерге толып қалдым вообще ше. Боқ цветті алып алдым да жатырмын. Еба, достар, давайте лайктарын аямай басыңдаршы. Сосын бір ақ адам қалыпты. 30 секунд. Мына қасқан цветін Заполнить выбор цвет. Е, 20-25 секундта ұтады екенбіз, достар. Келем дегенше. А, мынаны қара, мә. Примерно өйстіп тығылады екенсің ғой, да. Досым, ұттық, е, мә. Әзер қашқан шығар мына соқыр Димаш деген, қара, мынау вообще көрмейді ғой мынау. Достар, давайте бізге лайктарыңды аямай басыңдар, каналға тіркеліңдер. Және, достар, Мадиярдың да каналы төменде болады, тіркеліп кетіңдер. Мына видео атып жатса. Ана, о, болды. Тірі қалып, побеждать Мына астында согревающих. жүрмін. Сен қаяқтасың, бірге жүрейік. Болды. Где ты, воин дракона? Ешкімді өлтіре алмады ғой. Черт. Черт, черт, черт. Раунд окончен дейді. Бітті ма, ұттық па? Я тут. Где ты? Е, так, қаяққа кіреміз? За кулисы дейді, бір бәле дейді ғой. Қаяққа кіреміз, досым? Бәрі жақта. Особняк деген кірейік та Бәрі жүрсей. Бол, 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 кеттік. Мына жаққа, особнякқа кіріп жүр. Кеттік, бастаймыз ал. А, бәрі Так. мына жақта екен, ә? Мынау что-то қызық болатын сияқты особняк. Ей, сен шығып кеттің, досым, бері қарай кір. А, Так. Покрасить досым, дейді. үйрен, үйрен ал. Кеттік. Кеттік па? Ема. Так, кеттік ал, загрузка карты Заражение. дейді, ана қара. Заражение дейді. Мә. Сол заражение. Спрятатель. Саған не түсті? Спрятатель. Спрятатель. Искатель. Өстіп басылады ғой. Енді а, кеттік ал. Досым, мен қаштым, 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 қаштым. Е, сен ғой анау, мылтығы бар сен ғой. Е, досым. Сен ғой анау, мылтығы бар. Мен Мә, немін? Е. Мен немін ол? Несің сен? Досым, мен Қаштым сендерді мен. өлтіремін. Қаштым, қаштым, болды. Е, 30 секунд тығылып алыңдар. Қай жерге тығылып Мә, достар, мынаны қара. Қай тығылып? Анау мына жаққа тығылып жатыр, ана қара. Достар, давайте лайктарын аямай басыңдар. Мен мына жақта қазір қолымда мылтығым бар, бәрін айыратын боламын, досым. Таппайсың ғой мені. 15 таппайсың, секундтарың қалды, ей. Таппайсың Қасқырлар, мені. апандарыңа тығылыңдар. Қазір мен шығамын мына жақтан. Қолымда мылтық бола ма? Мылтықпен жүріп Тоғыз, тұрмын. сегіз, тауып аламын ғой мен. Е, айыран ғой мен дейтін. Екінші атым Бірінші білесіңдер ма? атың не Искатель очень. дегенді. Досым, кеттім ал. Где вы, ублюдки? Таппайсың мені. Біреуді көріп қалса, біреуді өлтірдім мен уже. Екеусің. Біреу өлді уже, досым. Біреу өлді уже, прикинь. Мені Так, біз қазір таппайсың, тауып аламын мен, по-любому тауып аламын. Мешоктар, где Давай, вы? досым, тап мені. Где вы? Так, Бір жерде бір жерлерде жатқан шығарсың. Е, біреу жерде жүгіріп бара жатыр ғой, ей. Мынау не? Мәс, ысқырып жатыр ғой сендерге, ысқырып жатыр ғой. Мынау кім жүгіріп жүрген? Так, так, қақтасыңдар? Бір жерде Жігіттер. тұрма. Мен сендерді көріп тұрмын. Стиральный машина артында жатсыңдар ма? Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз Так. адам тірі қалды. Не істеп жатсыңдар, көрейікші кәні. Ема, қасымда Где-то біреу жүгіріп өтті. Иә, мына жақта біреу Алдымнан жүгіріп. жүгіріп өтті біреу, көрдің ба, досым? Мә, Болды, өлтіріп тастадым мен, екеуін өлтірдім. Байқадым. Үш адам іздеп жүрік, досым. Ищите, ищите, ребята, ищите. Ема, көрмей қалдың ба мені? Так. Біреудің көтін көрген Мек емес, сияқтымын мек емес, ғой мек мен. емес, мек емес, қаштым мен. Кухняда біреу қозғалып жатыр ғой, бері келе. Бері келе, Қаштым мен. не істеп? Қарайсыңдар, е, досым. Мынау өлді. Ема. Досым, біреуін атып тастадым мен ал. Тағы біреу жүр мына жерде. Айттым ғой, менен қашып Мен ғой, мен тұрмайсың. ғой, мен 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 жоқ, жоқ, ешкім. Өлдің ба? Тигізе алмады. Мә, досым, бес адамды аттым мен. Ема. Құтылып кеткенім ше, мә. Аяп атқан жоқ, Ешқайсысын тигізе ештеңені алмадым. аяп атқан жоқпын мен, Болды ма? достар. Мені көрсеңдер, Ешкім қумай ма қашыңдар, не? бірақ жай жүгіреді екен мынау. Мені Ешкім көрсеңдер, қумады ма? қашыңдар. Так, неше адам қалды? Бес адам қалды ма? Балықтың қасына. Так, бес адам. Досым, үшеу мен айт қарасай, Бес- сендер бесеуміз. нешеу алғансыңдар? Айырып тастадым ғой бәрін. Бес адамды аттым. Көп жүрсіңдер ғой кәдімгі. Қай жерге тығылуға болады, е мое, қай газы? Өзің бе, досым? Сұрама, сұрама. Қаяқтасың, Мадикош? Серый жерде. Мадикош. Қалғандар қаяқта? Так, Мондияр досты. Так, қаяққа тығылуы мүмкін Е, ол, мына а? мына позаға база жоқ екен, любой жерде тығылып қалады екен. Е, Так, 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 біреу тұр мына жерде, жоқ. біреу тұр. Досым, мен сені тауып аламын ғой. По-любому Таппайсың. тауып аламын. Атсай. Біреу жүгіріп жүр ғой мына жақта. Тиіспеші болмаса. Ә, көріп қояды, көріп қояды, ей ма. Қай Біреу. жерге тығылып болады, қай жерге тығылып болады, қай жер, қай жер, қай жер? Біреу өлді ал. Мә саған. Болды. Ема, 20 секунд Қарсы қалды. төбе. Нешеу алдыңдар, ей? Үшеу қалды. 20 секунд қалды, досым, мені өлтіре алмайсың никак, мен мастер хамелеон. Жоқ. Ауызбен сен жоқсың ба, не? Қытасың, ей? Ема, он ақ адам, үш ақ адам қалды, білмеймін. Мына мешоктар дым жұмыс Мына істемейді ғой, кимейсің ба, малдар. Мен ғой кимей ма? бәрін тауып, Кимей ма ешкім? тауып атып жүрген. Қызымыз ішіп пісіп кетті ана. Ема, не болды ал? Мә, сен алдына шықтым. Мә, мә, әлі атыр, мә. Қақтан шықты. Міне, міне, уә, уә. Тигізе алмайды, тигізе алмайды, тигізе алмайды. Мә, мә. Мынау сен ба, жасыл? Базар жоқ. Блин. Аянышты. Неғып тигізе жатсың, алмадым. ей? Кеттік, жүр. Білмеймін. Қайсысынан кіреміз? Особняққа кіре береді екен, ә? Художественный Так, галерея. мынаған кірейікші. Бәле. Давай, А, давай. бәрі ана жақта. Бәрі ана жақта. Ебать, жоқ. Білмеймін, сен соғыс. Давай, Жүр, давай. саған кірейік онда, Жақтан жүр, сен особняққа қызық кірейік. көрді. А, Ана адам көрмейді екен. Бәрі мынадан ойнағысы келеді екен. Давайте, достар, лайктарыңды басып отырыңдаршы. Андай керемет контент. Колаң бар Коламды ма? ішіп алайын. Ә. Не алдың тағы? Жоқ, кәдімгі кола ғой. Еще сосын ава алғам. Сөз. Сары напиток ше. Заражение. Опять. Білмеймін. Кімсің сен? Спрятатель, спрятатель ма, бір бәле дейді ғой, спрятатель ма, не деді? Человек паук. Короче, мен тығылып. Человек паук. Сен кімсің? Қаяқтасың? Кесе. Где ты, воин? Міне. Жүр, бірге. Жүрсе, қаш. Қаяққа? Жүр, екен, Досым. жүр мына төбеге. Толып, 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 толып. Мынау қалай мінді төбеге, қасқа? Мә, мына жерде тұрамын, мына жерде. Ей, бір Досым, ілінуге жүрсей болмайды екен, мына жерге. төбесіне. Еба, ана. Давай, Мына кел. төбеге барады, мына қара. Тоқтасын. Давай. Ема, қалай жабысып қалдым? Тоқта. Ей, түсіп Досым, кеттім. осы жерде тұр, короче. Ана көріп тұр досым мені. Еба, досым, мына тұр да. Ана адам баласы көрмейді ғой мына жерде. Қалай мінеді мынаған? Қалай мінеді? Досым, ол көрмейді, қап қараңғы болып тұрады. Кейсе, осы жерге тұрса екен. Еба, достар, мен. Достар, потолок жерде тұрмын мен. Еба, адамның миына қонбайды, досым, Тағы адам көтім келе жатыр, шығып тұр, тағы қаяқтан көтім сен? шығып тұр бұл жерде. Жатсың ба астында? Жат, жат, досым, көрінбейсің, жата бер, Мен көрінбейсің. көрінбеймін. Жат. Мен таяқтың аяғы. Еба. Досым, мына жақта андай звуктар шығаруға болады екен. Ысқырып отқан. Мен ғой шығарып отқан. Провокация дейді ғой. Мәссаған, болды, аяқпын. Бесінші аяқпын столдағы. Жоқ, досым, мен ше? Көрінбей тұрсың сен. Төбеде тұрмын ғой. Ей, шықпа, досым, күшті күшті жерде жаттың сен. Қаяқтасың? Вообще көріп тұрған жоқпын, досым. Столдың Қаяқтасың? Ә, Столдың астындасың ба? Бесінші Столдың аяқ болып астындасың ба? Жай жүр, сен жүрсің ғой анау. Қасымда Оранжевый, біреу жоқ. оранжевый болып қалғансың Жатырмын ба? жерде. Көз, досым, көрмейсің сен мені. Қасыңда біреу, Алтыншы қасыңда аяқ біреу болып жоқ. келді ғой енді. Бірақ екі адам да. Боянбай. Ей, бізге келе жатыр аналар. Еба, екеуі келе жатыр, Боянбайды ғой досым.. Қасымдағы жақтан қара шешем. Аппақ. Білмейді досым. Ә, тез тез боянса мә. Досым, досым, бәтші бізді көріп қояды. Еба, ана жерде жүргендерін қара. Достар, давайте мына видеоға лайктарын аямай басыңдаршы, каналға тіркеліңдер, достар. Мынау потолок енді, достар. Мынау қызық ойын, хамелеон, мынау, короче, есік, терезе бірдеңелердің астына тығылып тұрамыз. Мына Мадияр досым астында орындықтың аяғы болып тұр ғой. Досым, мен ше, стена болып тұрмын ба? Адам баласы миы жетпейді ғой, досым, төбеге қарамайды екенбіз ғой. Мен жа, мысалы, төбеге қараған жоқпын мен. 80 секунд қалды. Әлі екеу. Сол. Ол бір жерде тұру қиын екен, е. Досым, Көрмейді сені мені. көреді, мені көрмейді. Шақырма. Шақырамын мен. Алты аяқ болып тұрды, досым, біз. Алты аяқ болып тұрды мына жерде. Ой, ой. Ана екеуі іздеп жүрген, қарасаң, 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 ана аналар қара, ананы қара, Екеуі бір ананы қара, жерде атып жатыр, жүр. достар, ана қараңдар. Давайте смело. Өте керемет, лайктарыңды басыңдаршы, достар. Бағана мен ұсталмадым ғой, 50 секунд қалды. 54, 53. Ана келе жатыр, бері келе жатыр, келе жатыр. Біреу Сол жаңа ғой, қуып жүр. Қатып қатып қуып жүр. Ананың не интернеті қатып жүр ғой, походу. Болды. Мә, анау шығып кетті ғой қасқа. Ал безопасность қой дальше. Боқ құсап жүрмін ше жерде. Иә, боқ құсап жүрмін кәдімгі. Сен ба анау? Қалай жиналып қалдың, досым, кішкентай болып? Ай, ебать. Еба, мынандай бар ма, не? Ә, бар екен. Ема, досым, маған келші, қараса, қарасай. Ә, сол жерде Адам тұрсың. көрмейді ғой мені, қарашы, төбеден. Ана ішіп пыстырды ғой мынау, е, кесе бері қарай, е, мен шариктің артында тығылып отырсам көзім. Еба, досым, мынау Көрмейді. потолок қой мынау. Боқ болып тұрмын кәдімгідей мына жерде. Ә, Мына жерге тұрасың. Болды, е, ұттық. Черт екен мынау. Ә, Досым, сен ба анау жүрген? Базар жоқ, ё-моё. Ә. Ал, достар, біз осымен видеомызды аяқтаймыз. Сіздермен бірге болған мен, Ернар Кизет. Бүгінгі видео ұнаса, лайктан аямай басыңдар, каналға тіркеліңдер. Біз осымен видеомызды аяқтаймыз. Және бүгінгі видеода менің досым Мадияр Кизет. Давайласып жібер, досты. Сау болыңдар. Давайте, достар.